республикасының спортшылары қазір қазақстандық ауыр атлеттің көрсеткішіне назар салуда. Ал Денис Уланов 168 келілік зілтемір көтеріп көрмек. Сонымен біз үшін қазір маңыздысы өзімізге деген сенімділіктен жазбау. Өте тамаша, жарайсың Денис, жарайсың Уланов. Сонымен 168 келілік зілтемірді ешқанда қиналсыз көтерген Денис Уланов осы Азия чемпионатында жылқы көтеру сынының алтын жүлдегері атанды. Әліптің артын бағайық, шындығын айту керек, құрметті көрермендер, қазір балаша қуанып Денистің осы бір керемет көрсеткішін барынша әспеттеуге асығып отырмыз, бірақта бұл қос сайыстан тұратын спорт түрі екендігін ұмытпай қалды, әлі серпе көтеру жаттығуы бар. Сонымен Денис Уланов қазақстандық. Попытка румына с четвертого места. Да, вот так отодвинули. Сразу на золото. Прыгнуть. Вау! Ну что же, перед нами чемпион Европы в рывке Габриэль Синкраян. Ах, наверное, Пелешенко-то нужно было больше идти. Ну, 3 килограмма всего прибавил. Легко выиграл, вырвал, согласен. А вот Синкраян-то на пределе поднимал. Именно вот с фиксацией у него проблемы. 30 секунд? На 30 секундах, да. Бывает такое. Немножко призадумались все так. Давай, Александр, ну, надо показать. Пять секунд. Держи! Держи! Держи, Саша! Красавец! Молодец! По всей видимости, это пробежка его так завела, что он решил взять, может быть, и толкнуть. Не думал о весе, иногда положительно, да, наверное, сказал. Это было красиво. Красивая борьба, смотрите, просто всего себя отдал подходу Александр Пелешенко. И все равно последнее слово за Синкраяном. 205 килограммов сейчас будет установлено. Ну что ж, несмотря на вот эти вот... Уперся как с груди. Нулевые оценки и в целом все-таки невысокий общий результат этой весовой категории. Красивую борьбу мы с вами наблюдаем сейчас. Всегда вправе мы ее увидеть, конечно же. Решающий подход Синкраяна. Поднялся, потому что... Ну, выходит Денис Уланов. Давайте поддержим, все-таки проявляет он характер. 205 килограммов нужно поднимать, нужно реабилитироваться. Но в любом случае, даже если не поднимет, это уже другой вопрос. Да. Сонмен, Денис Уланов, қазақстандық ауыр атлет, 205 келілік зілтемірді. Қазір соңғы серпіліс, біздің жігіт үшін. Тұр, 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 тұр. Өте тамаша, өте молодец, тамаша. Молодец, Денис. Денистен, Денис Уланов, біздің Денистер. Расында да осы жылы мерейімізді үстеметті. Так, қандай Денистер бар бізде? Мысалға, біздің елде серіктер, өздерің жақсы білесер, құрметті көрермендер, ұлғыда мерейімізді үстеметіп жүреді.
Мне тутас бір Денистердің тауы пайда болғандығын көріп отырмыз. Я, расында да бұл жігіт туралы біздің естігенімізге де бірнеше жыл болған. Былтыр осы арнамызға берген сұхбатында Алексей Геннадьевич Ни, біздің команданың бас бапкері, алдағы уақытта қазақстандықтардың тағы да бір Денисті мақтан ететіндігіне сенім білдірген. Не, өздеріңіз көріп отырсыздар, қандай керемет жетістік. Денис Уланов Азия чемпионатының жеңімпазы, 2013 жылы жас өспірімдер арасындағы Азия біріншілігінің алтын жүлдегері, міне енді ересектер арасында да топ жарып отыр. Былтыр Грозный қаласында өткен Ресей президенті кубогының сынында 94 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде біз Улановтың күміс жүлдеге қол жеткізгенін білеміз. Енді міне біздің су жаңа чемпионымыз өз отандастарын тағы да бір жарыстағы толаға жеңісімен қуантты. Молодец, Денис. Очень хорошую работу проделал он сегодня на чемпионате Азии.